Бұрын онлайн оқу дегенде көз алдымызға қашықтықтан білім беретін жоғары оқу орындары елестейтін. Білім саласын сарқып шіп жүргендер онлайн оқытудың шет жағасын білет. Әйтпесе қарапайым халыққа бұл көп жағдайда таңсық еді. Биыл әлемді әуреге салған пандемия онлайн оқытудың қыр-сырын меңгеруге мәжбүр етті. Онлайн, яғни қашықтықтан оқытуға қаншалықты дайын болдық? Тақырыпты тілшіміз Есенбек Санатулы сараптап көрсін. Жастардың мектебінің 10-шы сыныбын тәмамдаған ақын Балжанға биыл алғаш рет онлайн оқыту жүйесімен 100-100 келуге тура келді. Жоғары сынып оқушысын білім алудың бұндай түрі аса таңсық емес. Өйткені Балжан бұған дейін түрлі сайыстарға қатысып жеңімпаз болған. Сол кездерде онлайн оқудың не екеніне азды көпті құлағдар болған озат оқушы. Әйтсе де қашықтықтан оқыту дәстүрлі сабаққа жетпейді дейді. Мектепте оқығанда мұғалім өз білген барынша үйретуге тырысады, өзінің бар білген біздің бойымызға сіңіруге тырысады, барлық тәжірибесімен бөлісуге тырысады. Ал онлайн оқып отырған кезде бізге сабақ барысы кейде ыңғайсыздық тудырады. Мысалы, біз материалды толығына дейін түсінбейміз, немесе тапсырманы қалай орындау керектігін толығымен түсінбейтін балалар да болады. Қашықтықтан оқытуға алғашқы бетте оқушылардың айқайлап қуанғаны рас. Себебі үйде отырып виртуалды оқығанға не жетсін. Алдында көз сүзіп тұратын ұстаз жоқ. Балалар мектеп формасын киіп әуре болмайды. Дегенмен уақыт өте келе оқушылар мектеп партасымен сыныптағы достарын сағынғандары жасырын емес. Оны әлеуметтік желіге жариялап жар салғандар да болды. Балжанның кішкентай сіңілісі Еркежан да мектепте сағынып жүрген оқушының бірі. Я мен мектепті өте сағындым. Мектепте менің достарым бар, сүйікті мұғалімдерім. Мен 4-ші сыныпта мектепте оқығым келеді. Өйткені ол жерде ыңғайлырақ, әрі менің достарым бар, олар мені жақсы көреді, және олар маған қиын сәттерде көмектесіп отырады. Қашықтықтан оқу бұл көбінесе бұған дейін сырттай оқу формасымен байланысты болды. Төтенше жағдайға байланысты онлайн сабақ өткізу керек болғанда алғашқы бетте көптеген ұстаздардың абдырап қалғаны анық. Десе де ақпараттық дамыған заманда оған да үйренуге тура келді. Қазақ мұндайда 3 күннен кейін көргеде үйренесің демеуші ме еді. Жалпы Қазақстан білім саласында алғашқы рет болып тұрған дәріс беру процесі. Басында өзім кішкене үрей болды өзім бойымда. Қалай болады, бұл жағдайда не істеу керек деп. Бірақ та енді әртүрлі классрум, зум платформаларында қарап өзім білімін жетілдіріп, соны оқушыларға беруге тырыстым. Осы ретте педагогтардың біліктілігін арттыру институты іске кірісті. Қашықтықтан оқыту жүйесі басталғалы Павлодардағы өрлеуден 1000-нан астам маман тәлім алып шықты. Қазір де тәжірибелерін шыңдап жатқандар бар. Инновациялық технология қаншалықты оңтайлы қолдану, олардың тиімділігін, біз біле білмейтін көп дүниені жаңағы алып жатырмыз. Үнемі сабақ барысында, кез келген бір тақырыпты талқылау барысында кері байланыс міндетті түрде мұғаліммен. Ол да бір үлкен нәтиже, үлкен бір жетістікте өз басым. Бұл оңтайлы жаңағы курстар бұл өте тиімді деп ойлаймын. Жалпы бізге онлайн оқу керек пе? Келешекте осы әдіске түбегейлі көшіп кетсек не болады? Қашықтықтан оқыту біртіндеп дәстүрлі оқу жүйесін қатардан ығыстырып салса не болады? Сауалдар сан түрлі. Жалпы біздің елімізге қашықтықтан оқыту тәжірибесі керек пе? Осы ретте сарапшы мамандар не дейді? Қазақстан осы климатымыз, ауа-райымыз күрделі. Мысалы, Павлодар өңірінде аяз болса, балалар үйде қалады. Осы жағдайда қашықтан оқытуды қолдануға болады, меніңше. Солай ғой. Сосын шағын жинақталған мектептерде барлық пәндер бойынша мұғалімдер жоқ. Ал енді осы видео сабақтар болса, жақсы, сондай олардың сапасы да бара-бара өсе береді ғой. Әрине басында кішкене кемшіліктер болды, бірақ бәрі де түзеледі дегендей, сол сабақтарды қолдануға болады. Сарапшы мамандар келешекте аптасына бір күн онлайн сабақ өткізіп тұру керек деген пікір айтады. Елдегі педагогтар әсіресе соңғы 90-да тәжірибеден өтті. Жалпы биылғы оқу жылында Павлодар облысы бойынша қашықтықтан оқыту жүйесі арқылы 1000-нан артық оқушы білім алды. Әйтсе де дәстүрлі білімге не жетсін. Еркежан мен Балжан секілді сабақты сағынып жүргендер қаншама. Есенбек Санатулы, Ниязбек Сымағыл, Досынбек Токай, Ертіс Ақпарат.